Университет оқытушыларына жалақы төлеудің жаңа жүйесін енгізу қажет. Бұл туралы жоғары білім және ғылым форумында үкімет басшысының орынбасары еңбек министрі Тамара Дүйсенова айтты. Оның өзгеруі маманның құзыретіне жұмыс нәтижелеріне байланысты болады. Жиында түлектерді жұмыспен қамту тетіктерде сөз болды. Өткен жылы 30 мыңдай түлекке еңбек нарығында сұраныс болмаған. Яғни әрбір 5-ші азамат мамандығы бойынша жұмысқа тұрмады. Айта кетейік, қазір елімізде 626 мыңдай студент бар. Аудитория мен жатақхана тапшылығын шешу үшін кешенді шаралар қолға алынады. Ғылым мен жоғарғы білімді дамытудың тұжырымдамасы бекітілген. 7 жылға жоспарланған сол тұжырымдаманың ішінде белгіленген мақсаттар бар. Олар өте ауқымды. Соларды сапалы түрде қалай орындаймыз. Соның жолдарын және де өзіміздің осы уақытқа дейінгі жинаған тәжірибемізді ары қарай жетілдіру мақсатында ұйымдастырылған форум.